Сәлем достар, сіздермен қайта қауышып отқанымызға өте қуаныштымыз, және де сіздермен бірге асыға бөліскіміз келіп отқан керемет жаңалығымыз бар. Яғни ол осындай аргументумның төл дәптерлері, яғни оқушылардың жазба жұмыстарын әрі тақырыпты түсіну барысын жеңілдету үшін біз осындай жеке жұмыс дәптерлерін жасап шығардық. Сол бойынша, яғни осыған байланысты қандай ой пікіріңіз бар, Рахат мырза? Негізі бұл енді батыстың ғылымына зер салсақ, бұл inquiry based learningге жатады, яғни балаға қажетті ақпаратты біз береміз. Жалпы алғанда негізі аргументумның жолы да сол. Біз балаға қажетті нәрсесін үйретеміз. Біздің қолданатын әдістеріміздің ішінде помодоро деген әдіс бар. Бұл енді сабақты біз екі бөлікке бөлеміз. Бұл әдіс арқылы балаларға жалпы былай уақытты қалай тиімді пайдалану керек. Соған Time management. Time management деп саналады. Енді мына жақта біздің ерекшеміз қандай? Яғни бір тақырып мектепте осы аптада өтіп жатқан тақырыпты мысалы біз мына жаққа жазамыз. Оқушы жазады. Одан кейін ол тақырып туралы оқушы не біледі? Соны біз шығарып отырамыз ана баланың ішінен. Тақырыпты мұғалім айтпай тұрып, не білетінін жазу керек оқушы. Ол енді жалпы алғанда баладан біз сұрасақ, сен не білесің деген сияқты көбінесе бала жалқаулыққа басады. Тұйықты алып қалады. Немесе білмеймін. Сұрақтан қашқысы келеді. Соны жаңағы сол олқылықты толтыру үшін мына жақта мына бірінші, екінші, үшінші сұраққа жауап береді. Яғни бұл тақырып бойынша не үйренді, не білесің. Немесе мына екінші бөлікке өтеміз. Бүгін біз мына жақта аргументумде келе жатқан тақырыптың атауын жазғызамыз балаға. Одан кейін ол балаға сұраймыз, не білесіңіз бұл туралы? Ар жақта бала кішкене ойлану керек, аналитика ойлауға, жаңағы ар жақта сананың ішінде қалып қалған жаңағы қандай бір ақпарат, қандай бір білімі бар, соны барлығын сыртқа ол бала шығару керек. Мына жаққа жазады. Одан кейін сабақ барысында бұны толтырады, кәдімгі сабақ өтеді. Одан кейін сабақтан кейін мына жақта сұрақ болады. Яғни қазақшасында алсақ болады, мен бұл сабақтан не үйрендім дейді. Сол кезде сабақтан бұрынғы жазған нәрсесімен сабақтан кейінгі алған білімін салыстырады. Мен қай жерде қателестім, мен бір нәрсе үйрендім ме деген мәселе. Қосымша білім қаншалықты игерілді деген. Одан кейін не бар, Айбат мырза? Одан кейін біздерде мына жерде бақылап отқанымыздай, сабақта балалардың көңіл күйі әртүрлі болады, Соған сәйкес біз кішкене қызықтылау болсын деп, мынадай мысық күйіндегі эмоцияларды белгілейді. Бала өзі қандай эмоцияда болды сабақ үстінде, соған сәйкес дөңгелекшені бояйды. Яғни мына жерде көріп отқанымыздай, қуану, яғни өте қуанышты, немесе мынау кішкене мұнайып отыр ма, әлде бет жоқ, масқара деген сияқты бір белгі бар мына жақта. Ұнамады ма әсіресе. Немесе қатты ұнаған жоқ деген. Онда балаға еркіндік береміз. Яғни ол мына жақта сабақтың өзін бағалайды. Одан кейін сабақтың өзіне қаншалықты қызықты өтті, соған баға береді. 1-ден 10-ға дейін. Мына жұлдызшалардың біреуін белгілейді. Одан кейін тіпті өзінің белсенділігін белгілейді және мұғалімді бағалайды. Мына жақта мұғалім қаншалықты маған қызықты көрсете білді бұл сабақта, оған баға береді. Сонымен қалмай біздің атауымызға байланысты мына жақта аргумент жазады. Неге мен белсенді болдым немесе болмадым? Неге мұғалім белсенді болды, неге ол маған сабақты жақсы түсіндірді немесе түсіндіре алмады? Өз ойын жазады. Яғни бұл аналитика, яғни жақсы керемет өтті дей салмай, соның түпкі себебі не екенін бала өзі сезіну керек. Тек қана бұлай ауызша айтпай, оны жаңағы қағаз бетіне жазу, ол кәдімгі бір дағды. Ол соған бала үйренсе, бұл өте жаңағы 21-ші ғасырда өте қажетті бір дағды болып саналады. Одан кейін енді жалпы негізі қалған жерлердің, мысалы, түзейтін жерлері бар, мысалы, мұғалімге көрсететін үй жұмысы ретінде көптеген нәрселер бар. Енді бұл дәптерді бізде кім ала алады, кім ие болады? Бізге келіп, жаңағы бізде қатысып жүрген оқушылар. Яғни осы дәптердің соңында айтарымыз, яғни бала біріншіден сабақты өте жақсы түсінеді деп ойлаймын, әрі уақыты оңтайлы болады. Ата-ана бақылайды, әрі эмоциясын ашық білдіретін болады жаңағы белгілер бойынша, және де баға беруді үйренеді, әр нәрсе. Өз ойын дәйектеуді үйренеді. Дұрыс айтасыз. Әрбір берген бағасына аргумент келтіріп үйренеді. Осылайша бізде оқу жеңілірек, одан сайын жеңілірек болмақ. Сондықтан да құрметті ата-ана, құрметті оқушылар, сіздерді осы аргументумге шақырамыз. Құр босқа кетпейді, зая кетпейді, уақытыңыз өте көңілді, жақсы өтеді деп сенеміз және оған бір кепілдік береміз. Әрине.
Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Бізбен бірге оқыңыздар, жарқын болашаққа бізбен бірге жетіңіздер. Ал жақсы, сау болыңыздар. Кездескенше. Сәлем достар, сіздермен бірге болғанымыз үшін қайттан біз өте қуаныштымыз. Нет, былай айтсаңызшы. Сәлем достар, біз сіздермен қайта қауышып отқанымызға қуаныштымыз. Сен баста. Жақсы.